Барлықтарыңызға қайырлы жақсы күн болсын. Менің жылыжайымнан бір видео. Бұл видеом қиярларға арналады. Мына өткен бір видеоларымда айтқан болатынмын. Осыдан 2 жұма бұрын ба сондай түсірген қиярлар шыға бастады. Міне жеп бастаймыз деп. Сол кезден бастап қиярлар шынымен де жеп бастадық. Міне өнімін қиярларды. Бірағында бір керемет. Мен ойлағам сол кезде 1-2 шықса болды ғой. Әрі қарай күнде қаншама қияр шығып тұрады. Күннен күнге мол болып, молая береді деп ана видеолардан бәрінен көреміз ғой. Өстіп қаншама қияр өсіп тұрғанын солай ойладым. Басында 1-2 күн 1-2 қиярдан аламыз, одан 3-4 күннен күнге күн өткен сайын көбейе береді деп ойладым. Бірақ олай болмады. Өйткені қиярлар осылай өсті. Өскен кезде анау барлығы жан-жағын алушы еді ғой, бір видеоларды көрген пасынка дегендерді айтушы едім ғой. Сондайларын мен алмадым, өсе берсін дедім. Бірақ енді ол үшін бос қалмадым деп ойламаймын. Оны алмағаннан емес, мен қиярларым жоқ болғаны ойлаймын. Топырақ енді бірнеше рет отырып егіліп, мен алдымда да мен бірінші рет егіп тұрмын бұл топыраққа. Бірнеше рет уже өсірілген ғой бұл жерге. Топырақтың да құнары кетіп, жаңадан әкеп қоспасақ, жаңағы бұрынғы өсіргеннен кейін құнары бәрі кетіп тұрады ғой. Су құямыз, оған өсімдік өспейді емес, өсет, қияр өсіп жатыр, бірағында анау айтамыз ғой, пустоцвет деп сондай болып жатыр да көбісі. Оны мен қатты аңғарған жоқпын, енді 1-2 қияр алып жатырмыз, енді көбейеді деп ойлаймын. Қарасам, гүлдеріне қарасам, 80-90% пустоцвет екен. Ол пустоцвет деген қандай енді? Міне айтып кетейін. Пустоцвет деген, мысалы, міне. Көрдіңіздер ме? Өзегі жай ғана бір сабақ болып тұр, астында қияр жоқ. Бұл пустоцвет деп аталады. Енді мен әдейі айта кетем, өйткені бәрі біле бермейді ғой. Міне астында қияры бар. Бұл пустоцвет емес. Осындай қазір жаңадан қиярлар пайда болып жатыр. Содан осындай пустоцветтары көп екенді. Жаңағындай 80-90% пустоцветта күніне 1-2 қиярдан артық алмайтын болдық. Енді қаншама уақыт күндер өтті ғой. Содан мен енді көмек берейін деп, менің бұрынғы видеоларында бар, анау қызанақтарды бәрін көп қып, жаңағы астында түйіндері көп өскен кездері, жаңағы шөптерден жасайтын коктейль деп атаймын өзім. Түк қиындығы жоқ. Шөптерді, арам шөптерді, әртүрлі шөптерді суға салып, күннің ыстық күнде жаңағы неғұрлым темір ыдыс болса тіпті жақсы, болмаса пластмассаға да болады. Үстіне су құйып, быршытып бірнеше күн қойып қояды. Соны дәрумен ретінде ептеп алып, үстіне кәдімгі таза судан қосып, осылардың тамырына құяды. Оны лейкамен бүрікпейді. Осы өсімдіктерді суарғанда тамырына құяды. Сөйтіп құйып сол әдісімді қолдандым, өйткені көмек болсын, дәрумен болсын деп. Содан міне, Аллаға шүкір. Осындай қиярларым шыға бастады. Қиярлар тез шығады ғой негізі. Көрдіңіздер ме? Міне қиярларым жаңағы пустоцвет емес, несі қиярлары көбейе бастады. Өсімдіктердің өзі де сондай жағдайы келмесе, әрі қарай өсіре алмайтын, дәрумені жетіспесе, табиғатта бәрі керемет қой, барлығы қарастырылған ғой. Несі келмесе, жағдайлары келмесе, жаңағы әрі қарай нетуге. Әрі қарай жаңағы қиярды өсіруге жағдайы келмесе, менің ойым енді нетеді екен. Көбісін пустоцвет қып, қиярды өсірмейді екен. Мен соны байқадым. Енді мына жерде де әлі пустоцветтер бар, бірағында дәл 80-90% емес. Сонымен суара бастағаныма, жаңағы коктейль деп айтып тұрмын ғой өзім, сонымен суара бастағаныма бір 5 күндей болды. Енді күнде емес, 2 рет суардым осы қиярды мысалы. Сонда міне өстіп қиярлар пайда бола бастады. Осындай қиярлар пайда болып, сондай қуанышты көңіл күйдемін. Міне ол кезде кішірейіп тұрған қиярларым өсе бастады. Кеше, бүгін, кәдімгідей 1-2 емес, 5-6-дан қияр алып жеп, сөйтіп, сондай қуанып жатқан сондай жағдайымыз бар. Ол кезде мыналар
кішкентай болып тұрған даже. Енді қияр тез өседі, білетін адамдар біледі. Кешкілікте келіп суарып кетсен, ешқандай қияр жоқ сияқты болып тұрады. Таңертең барып жұлып алайын десең, өсіп екен деп барып қарасаң, қияр өсіп тұрады негізі. Бақша өсіретіндер білет, сондай. Или біз көрмей қаламыз, сол кішкентай болып тұрады да, түнде өсіп кетеді ғой әйтеуір. Сондай күтім жасап жіберіп едім, қиярларым пайда бола бастады осылай. Соны бір көрсетіп қояйын деп, соны пустоцветі көп болып жаңағындай тұрса, менің ойым енді әлі келмей жатыр деп ойлаймын. Сонда қияр өз-өзін өсіре алмайды да, жаңағы нетеді. Дәрумен жетіспейді да, құнары болмайды да, жаңағы топырақтың қиярлар сондай болып қалады. Міне ептеп қиярлар кішкентай осындай емектеліп, мынандай жетіспеушіліктен деп ойлаймын, сондай болып қиярлар мәзер өсіп бастаған. Енді міне ұсақ қиярлар көбірек пайда болып, осындай болып, міне мына жерде екеу өсіп тұр. Сондай қуанып жатырмын. Қиярларым көбейіп, түйіндері көбейіп. Енді осы тіп жақсы болып өсіп кетеді деп ойлаймын. Енді бүгін жай сумен суарып қойдық. Енді айтады ғой анау, ожирение болады деген сияқты бір тоже сондай да әңгіме бар. Күнде құя беруге болмайды заттарды бет алды. Бірақ менікі жаңағы айтып тұрған өсімдіктерден жасаған коктейль деп, оны табиғи ол шөптерден жасалады. Ештеме сатып алып қосқан емеспін. Енді сатып алып қосып бір керемет кейін өзгеріс болып жатса, оны айтамын, несін жасарам. Сондай сатып алып қостым деп. Бірақ әзірге ештеме қосып, оның құрамын білмеймін ғой, химиялық құрамын білмеймін. Мен қанша күшті десе де қосатын әзірге ойым жоқ. Сондықтан не болса да табиғи өсіруге тырысамын. Әзірге ұстанымым сондай. Назарларыңызға рахмет. Осы видеом пайдалы болса, лайк басып, ойларыңызбен бөлісіп, подписаться тетігін басып, бөлісіп қоюларыңызды сұраймын.